Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен бірге кіріспе сабақтан бастаймыз. Кіріспе сабағымыздың тақырыбы оқудағы қиындықтар деп аталады. Яғни мектепке келген балада қандай қиындықтар болады? Бұл қиындықтар неден пайда болады? Шешілу жолы қандай? Және оған мидың блоктарының қандай қатысы бар деген сауалдар төңірегінде жұмыс жасайтын боламыз. Ал ендеше сабағымызға сәттілік және сабақты бастайық. Енді осы оқудағы қиындықтардың ми блогыменен қандай байланысы бар? Нейропедагогика және баладағы оқуындағы қиындықтар. Бұл екеуінің арасындағы байланысы қандай? Нейропедагогика мидың жұмыс істеу принциптерін түсіну арқылы баланы оқыту мен тәрбиелеуге көмектесетін жаңа әдіс. Яғни біз нейропедагогика арқылы баланың оқуында болып жатқан проблемаларды, қиындықтарды шеше алады екенбіз. Бұл қазіргі таңдағы заманауи жаңа әдістердің бірі. Нейропедагогика қазіргі заманғы нейроғылымдардың деректеріне негізделген тәрбие теориясы мен технологиялары туралы ғылым. Талдайтын болсақ, нейрон жүйке жасушасы, педагогика тәрбие туралы ғылым. Ал психопедагогика, бұл жердегі психика дегеніміз грек тілінен аударғанда жан деген мағынаны білдіреді. Яғни нейропсихопедагогика дегеніміз баланың ми қызметіне талдау жасай отыра, оның психологиялық ахуалын талдай отыра, педагогикалық тұрғыда білім беру, мәселені шешу, диагностика жасау екен. Нейропедагогиканың мақсаты мидың жеке ерекшеліктерін ескере отырып, педагогикалық мәселелерді оңтайлы және шығармашылық жолмен шешу. Шығармашылық жол, яғни осыған мән берейікші. Оңтайлы және шығармашылық жолмен шешу. Шығармашылық сөзінің ауқымы өте кең. Ол шығармашылықтың ішіне ән, би, қозғалыс, ой қызметі, дене қызметі, еңбек барлығы кіреді. Зияткерлік барлығы да кіреді. Енді осы шығармашылықпен біз сабағымызды қалай ұштастырамыз? Сол маңызды. Ары қарай осы ми бөліктеріне толық тоқталсақ. Оқудағы қиындықтар ми блоктарының қызметіне байланысты болады. Мидың 3 блогы бар. Әр блогын адамның әртүрлі жағдайларына жауап береді. Ең бірінші ми бөліктеріне тоқталып өтетін болсақ, ми ұрықтың даму ерекшелігіне байланысты 5 бөлімнен тұрады. Біріншісі мишық, ол миымыздың желке тұсымен байланысқан жері. Одан кейін шүйде бөлімі, күлгін түсті болып тұрған, сары түсті болып тұрған төбе бөлімі. Мидың алдыңғы бөлігі маңдай бөлігі деп аталады, ортаңғы бөлігі самай бөлігі деп аталады. Яғни бұл құлағымыздың жоғарғы жағында орналасқан. Осы миды бағанада айттық 3 блокқа бөлінген деп. Бірінші блок бұл бізде ствол, яғни шүйде мишық бөлігін айтсақ болады. Бұл энергетикалық блок, яғни энергетика, қимыл, қозғалыс. Мидағы белсенді әрекеттерді басқарады. Бұған ми тонусы, сергектік жатады. Екінші бөлік бұл төбе бөлігі менен самай бөлігін жатқызамыз. Ақпаратты қабылдайтын, өңдейтін, есте сақтайтын және қайта жаңғыртып еске түсіруге жауапты ми бөлігі. Үшінші бұл бізде маңдай бөлігі.
маңдай бөлігі бізде басқаруға, бақылауға, тепе теңдікті сақтауға, қабылдауға, назар аударуға жауапты бөлік. Енді осы жерде мидың барлық бөлігінің неге жауапты екендігін толық түсіндіріп кетейін. Бірінші бізде маңдай бөлігі бұл бақылау, басқару, тәртіп, назар аударуға жауапты. Екінші, артқы маңдай бөлігі, яғни маңдай бөлігінің артқы бөлігі бұл бізде қимыл қозғалысқа жауапты. Үшінші, төбе бөлігі сезім, эмоция, кеңістікті бағдарлауға жауапты. Яғни ыстық суықты сезетін, кеңістікті бағдарлауға жауапты мидың бөлігі екен. Төртінші, шүйде бөлігі көруге жауапты. Бесінші, миышық, бұны кейде қара құс деп те айтамыз. Бұл бізде тепе теңдікті сақтауға жауапты. Ми бағаны алтыншы суреттегі ствол, тыныс алу, жүрек соғысы, тонусқа жауапты, яғни бұлшық еттердің қозғалысына жауапты ми бөлігі. Самай бөлігі мидың, вернике аймағы, яғни оқу сөйлеу, ақпаратты есту және түсінуге жауапты. Ең соңғысы бұл бізде мидың бірінші сөйлеу аймағы, яғни брока аймағы, артикуляцияға және сөйлеуге жауапты аймақ. Мінекей, құрметті ұстаздар, сіздерді ми бөліктерімен толық таныстырып кеттім. Келесі сабағымыз мектеп оқушыларының қиындықтары қайдан шығады, ми бөліктерінің осы қиындықтармен байланысы қандай деген тақырыпта болады. Күтіңіздер. Бүгінгі сабақтан түсінгендеріңізді конспектілеп жазып алыңыздар.